Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Батыс Қазақстан облысына ресми сапармен барды. Мемлекет басшысы өңірдегі экономикалық әлеуметтік маңызға ие бірқатар өндіріс орнын аралап, жұмысымен танысты. Аймақта жыл басынан бері мемлекеттік бағдарламалар аясында құны 3 миллиард теңгенің 6 жобасы іске қосылды. 150-ден астам жаңа жұмыс орны құрылды. Өңірде шағын және орта бизнестің экономикадағы үлесі 40%-дан асты. Бұл республика бойынша Астанадан кейінгі екінші көрсеткіш. Дәл қазір тілшіміз Жазира Досмағанбет Ақжайық өңірінен тікелей байланысқа шығуға әзірі. Жазира, елбас сапарындағы соңғы жаңалықтарды өзіңізден білсек. Рахмет, Шерхан. Армысыздар, құрметті көрермен, елбасының Сочи қаласындағы жоғары еуразиялық экономикалық кеңес отырысынан кейінгі жұмыс сапары Батыс Қазақстан облысында жалғасып отыр. Мемлекет басшысы алдымен жиһаз және басқа да тұрмыстық заттар шығаратын квант фабрикасын аралады. Бүгінде кәсіпорын жатын ас үй балаларға арналған жиһаздардың түрін шығарады. Президентке мекеменің қазіргі қаржылық шаруашылық жағдайы туралы мағлұмат ұсынылды. Қазір квант компаниясы поролон, матрас, тұтас және жұмсақ жиһаз жасаумен айналысып келеді. Өндірісте қолданылатын барлық материал экологиялық тұрғыдан таза әрі мемлекеттік стандарттарға толық сай. Жиһаз Европаның заманауи құрал жабдығымен озық технологиялар қолданыла отырып жасалып келеді. Мы вот золотом патиной красим, серебром делаем. Вот сейчас в Алматы выставляемся на выставке, в том году первое место. Сондай-ақ елбасы аймақтың құс фабрикасының жұмысымен де танысты. Кәсіпорын жылына 7000 тоннадан астам құс етін өндіріп, ішкі нарықты таза, табиғи, сапалы ауыл шаруашылығы өніммен қамтамасыз етіп келеді. Бұрын Батыс Қазақстан облысы жылына 10000 тоннадан астам құс етін түгел сырттан таситын еді. Ал қазір ішкі қажеттілікті өтеп қана қоймай, батыс аймақтарды толық қамтып отырған осы фабрика 150 адамды тұрақты жұмыс істейтін фабрикада құс еті тұтынушыларға тұтастай бөлшекте де ұсынылып келеді. Астана, Алматы, Өскемен, Семей, Қарағанды, Петропавловск. Жалпы аймаққа сапары барысында мемлекет басшысы Батыс Қазақстан машина жасау зауыты, қалалық алаң, оқушылар және жастар сарайын аралады. Президентке өңірдің экономикалық әлеуметтік даму барысы да баяндалды. Бұл туралы біз ақпараттың қорытынды шығарылымында толық баяндайтын боламыз. Шерхан. Рахмет, Жазира. Бізбен Батыс Қазақстан облысынан тікелей байланысқа шыққан Жазира Досмағанбет болады.